менің есімім Расул. Жай ғана қарапайым баламын. Бірақ 6 жасқа толғалы, ішімде осы дауыс пайда болды. Бұл кім? Сол күннен бастап ересектердің өміріне басқаша көзбен қарай бастадым. Түсінгенім, баладан ақылды жан жоқ екен. Әкесінің баласы, ол Расул, өте тентек, ол енді Астанада. Қызық емес оған ертек, қызық оған қаншаттар. Экспо көрмесі бәйтерек, тығырыққа түрейді, әкесін ол сәлер керек. Күнде маза бермейтін әкесінің баласы. Түнде ұйқы бермейтін әкесінің баласы. Әкесінің баласы. Шапқылап жүрсің, шапқылап жүрсің. Содан бір пайда болса ғой шіркін. Туф, көзіңе қарасаңшы. Не болды қалым? Ася, қара белбеуім қайда кетті? Шалбарымды қарасаңшы, үнемі істесің. А? Тағы ал. Жоқ, айтып отырмын, жоқ, таппай. Онда жатын бөлмені қара. Дұрыстап қарамайсың үнемі. Да, жатын бөлме. Түх, не деген ауыз біршілік десеңіз. Әй, бұл жай ғой. Сіз білесіз ба, Расул толмай тұрып не болған? Алаңғасардың алаңғасары болатын. Екеуміздің әңгімеміз бар ғой. Крокодил ойынына ұқсайтын ғой. Бұл жолы не іздеп жүр? Енді несін жоғалтты? Бетіне қарап таң қалып тұр. Әкесінің баласы. Охо, қаламыз неге бүгін? Жарқ ете қалды десем, Жәкең жұмысқа қатты кірісіп кеткен екен. Үндеме, масқара болатын болады. Жаңалық бар. Не болды? Бастық тағы ауысты ма? Қайдағы бастық. Қонақ келе жатыр бізге, психолог. Психолог? Иә. Yeah. Не болды? Біздің іште біреу не? Несінен адасып жатыр ма? Жәкең, Диананың сөзіне сенетін болсақ, кәсіби шеберлікті тексеретін заманауи әдіс. Осы? Мүмкін сөзінің жаны бар шығар. Ішіміздегіні ақтарып, барлығын айтып көрейік. Мүмкін бойымыздағы бір жақсы артық қасиеттерімізді өзіміз байқап қалармыз мүмкін. Егер психолог бар ғой, сенің ішкі жан дүниеңді ақтаратын болса, өзі псих болып кетеді ғой. Әкесінің баласы. Түф, атасы мұлаған бірдеңе десеңіз. Енді қоятын түрі жоқ қой. Тиіспе балаға. Балалығын жасасын. Ода тұрған не бар? Ой, әкесінің ғана баласы ай. Мына Расулдың әбден энергиясы тасып жүр. Бір спорт түріне жазу керек. Мен бұны каратэға берген алдында. 3-4 рет барғаннан кейін қызықпай қалды. Осыны бар ғой. Бие ма, бір гимнастикаға ма берсек қалай қарайсыз? Ой, еркектер айналысатын еш нәрсе жоқ па? Қайдағы би? Өзіне сұраңызшы. Расул, балам, спорттың қай түріне барғың келеді? Мен UFC-ге қатысқым келеді. Конор Макгрегор. Мынауың не пәле тағы? Мынауың спорт емес, би ғой. Айттым ғой. Сөйтеді бұл. Балам физика мен химияны айтты. Бәрім жарым келетті. Жас психологиясына көз жүгіндіретін болсақ, оқуға құмарлығы бар бала дұрыс бала емес. Ескерген жоқ. Ой. Ошым ойлану керек. Мына баланың іші пысыпты. Үйге сыймай жүр. Мұндай бар. О, Иви! Әкесінің баласы. Отчетін дайын бет? Дайын мене. Әрбір ісіме мән беріп қалған бас еке, бүгін ешқандай әңгіме айтпастан бірден қабылдап алған қалай болды? Ол психологты тосып қобалжып жүр,
Абекенің тапсырмасы мен жоғарыдан келеді дейді. А, айтпақшы, психолог демекші, Диана, осы сенде өзіңнің жеке психологың бар емес пе? Әрине, сендермен жұмыс жасау үшін қарамағыңда бір емес, он шақты психолог ұстаған дұрыс. Оның бәрін қайтесің? Біріншісі, жұмыс пайдалы деп мотивация беру үшін, ал екіншісі, сенің әріптестерің есу ас емес. Шай ғана өмір көрмеген байғұстар деп жұбатады. Жетер, болды, болды, қой. Жалғастырмай-ақ қой әңгімеңді. Маған нанайтындар, осы есі дұрыс адам әкесінің ақшасынан қашып, осы сендермен бірге жұмыс істейді ме екен, а? Эх, Америкада жақсы еді негізі. Әкесінің баласы. Расул, түф, атаңның мазасын алмай бар отырш. Бар да домбыра тарт. Менің папам өнер басына қатысты. Менің папам өнер басына қатысты. 30 секундта жегіліп қал. Менің папам өнер басына қатысты. Охо! Әкесінің баласы. Қызметкерлеріңіз дайын ба? Әрине. Дайынсыңдар ма? Сен кіре бер. Яночка, сен екінші болып кіресің. Жоғой. Сәлемет. Ғалым деген азамат сіз боласыз ба? Онда маған өз өмір баяныңызды үш ақ сөзбен айтып беріңізші. Қалай айтсам екен? Мен сіз түсіндім. Рахмет. Жақсы. Келесі адам шақыра салыңызшы. Жақсы. Мен шақырып отырмын. Әкесінің баласы. Осы ласылдың бүлдірген. Енді әркімнің өз бір таланты болады. Қайны, Расылжан, ән айтып көрші? Охо! Айы отыр партада, екі қол қалтада, абай сабақ сұрасы, естап қалты масқара. Йоу! Йоу, жарайсың. Талант көрдіңіз бе? Иә, түсіндік онысын. Ал, тағы не қызық болып жатыр. Бұл, көрші, дәл келдік. Мәке, сіздің көмегіңіз қарты қажет болып тұр. Сені бір Құдай айдақ келген шығарып көрші, мамайдан айдақ. Әшейінде мені құзырғы дайын тұратындар, мені көрсе жоқ қуанғаныз. Мәке, мәке, әй, балаңыз айтқа! Марлин, жазым болып қалған жоқсыз ба? Марлин, көрші, бұл Расул екеуінің бір ортақ таланттарың бір. Екеуін бірге сурет салыңдар, мен бұл еге шектеусіз пропуск берім. Я, Марлин, тұтыр. Сені бір Құдай айдақ келген шығар бұл еге. Ат, әмін алтындар жинау көріп көр. Бо-бо-бо-бо-бо. Е-е-е. Оңға, оңға. Ат. Рұқсат па? Е-е. А, суреттерді лақтырсыңыз. Сізбен сөйлесіп едік қой. Айтатын сөзімізді айттық енді. Айтқан өте зиян ғой. Бастық екеуінің танысқаны жаңағына. Бастық сен. О не дегеніңіз? Мен жай ғана сіздерің қарым қатынастарыңыз қалай өрбейтінін байқайын дегенмін. Осы, сізбен сөйлескеннен кейін бізді жұмыстан шығар жөнмей ме? Жо, сіздерің фирмаларыңыздың өзінің аурасы бар. Барлық қызметкерлері бірдей. Сап-сау келген адам мұй айналып, зомби айналып кетеді. Барлық бірдей сөйлеседі. Оны парадокс деп атайды. Не? Парадокс. Не парадокс? Екеміз бір пародадан екеміз. Әкесінің баласы. Тағы не оқы отсың? Сағат. Қоғамдық психология. Мен ойлаймдан, мүмкін менде бір ашылмай қалған қырларым бар шығар. Мен бүгіт қылмыш.
психолог сынған кітапқа оқымай-ақ қой, пайдасы жоқ сол. Сен бірдеңе түсінетін адам сияқты айтпашы? Ей, қоғамда өзіңді бір көрсеткің келетін болса, онда көшенің ортасында тұрып ал да, ешкімге жол берме. Сол кезде сені байқайды. Ал егер бастық болам деген арманың болатын болса, онда үмітіңді өз. Сен қолына келмейді бері. Неге келмейді? Ей, біздің жұмыс деген әскер сияқты. Жауынгер ешқашан генерал бола алмайды. Енді ол үшін академиядан шығуың керек, болмаса генералдың баласы болуың керек сен. Қара, мұнда мен анық жазылып тұр ғой. Егер ұжымда сіз абыройлы болсаңыз, сәттілік сіздің серігіңіз болады. Тамаша ой емес пе? Жанат, абырой мен сенің есімің бір қатарда тұратын зат емес. Тең боле, мына біздің ұжымда... Мен де тапқан екен ақыл сұрайтын адамды. Әкесінің баласы. Сонымен жағдайларың қалай? Жаман емес. Қолыс дайын. Енді бұған... Көрші, мұнша дайын. Қалай қарайсың? Оға дейін, Расул, мұна бәлілер дайырлай берсін, біз бір шоңды басақ. Бұл не тағы? Өнер ғой еті. Әй, жүр, Расыл балам. Бассейнге түсіп қайтайық. Мүмкін суға жүзуден олимпиаданың бірнеше дүркін чемпионы боларсың. Мүмкін ашылма жүрге талант сол шығар, а? Білесіз бе, менің тәжірибемде барлығының жауабы осы. Егер сіз осы жағдайларға жай бірақат қарай беретін болсаңыз, онда үлкен психикалық ауытқуларға тап боласыз. Ал оны емдеу біраз жылдар уақыт керек. Осыны біліп қойыңыз. Жылдар? Я? Кір. Мұнда кел. Отыр. Бұл біздің мекемеміздің білікті маманы. Сендер, менде шығын шаруа болып бір, сендер сөйлесе тұрыңдар. Сіз әлі кетпеген сіз қалай? Әкесінің баласы. Ғалым, амансың ба? Ер жеп тұрсың? Әлде анағыз лабадамия жасап жүрді ме? Наға не болған? Гипноз ба? Ай, әртестер, ай. Біздің үйде Әсияның психолог әпкесі тұрады. Ол мен де бір сөйлесіп қалсаң болды, пайдалы жоқ бір дегенлерді айтады. Ай, біздің әбден осындайғы опытлы болған бәлеміз ғой. Анау бірдеңе дей ма, бетіне қарап күле бересің. Болды, бірдеңе айтама күле бересің, бірдеңе айтады күле бересің. Анау өзімен өзі бұлқан-талған болып қашып кетеді. Сонда, демек, қалыптасқан иммунитет бар ғой. Талай психологтарды псих қыл жібергенбіз. Ғалым,
Ғалымжан, саған рахмет. Сен бар, бара ғой. Боссын. Боссын. Әкесінің баласы. Не бұл? Атам айтты. Тайынты жерге тұр соғы болмайды деді. Мен жануарлармен тіл табыс алам. Нұрекең шығармайтын жоқ. Әрі сәйбеті. Тастан да мысық екен ғой. Бар ана бұрышқа тез, тез, тез ана бұрышқа бар. Енді әкен келгенше сенің орның сол болады. Адамзаттың проблемаларын айтатын болсақ, олар екі типке бөлінеді. Біріншісі, фракталдың не екенін білмейтін адамдар. Екіншісі, адамдардың екі типке бөлінетінін білмейтіндер. Ойымда түйіндейтін болсам, ғалымдарды айдап салу сонау инквизиция заманынан басталған. Сондықтан, мойыңа түскен жүкті абыроймен көтер. Мам! Не болды? Әшім пісіп кетті. Сенің осы жерде отыр, жамандайтын сияқтымын. Венера апай, қанша рет айтам. Ана психологиялық кітаптарыңыз әр жерге бір тастамаңызшы деп. Көрдіңіз ба? Расул соларды оқитын сияқты. Әсе, қай-қайдан айтпаш. Бар, бірақ ендігәрі үйге жануар әкелуші болма. Апардан аны босатып жібер далаға. Әкесінің баласы. Қайдан ғана келістім осы авантюраға. Бүгінгі заманның талабына сай менеджмент деп. Болмайтын сұрақтармен мид ашып жіберді ғой. Басеке, мынауыңыз артықтау емес пе? Не, артықтың ештеңесі де жоқ. Ана психологымыз кіріп келмесе болды мұнда. И вообще мен интроверт сияқтымын. Қоғаммен араласу ол маған жат дүние. Қазір барамда соны бетіне айтып тастап. Отыр. Отыр. Бірақ қорқамын мен одан қалай айтамын. Көзіңе бүйтіп қарап тұрғанда жек қоятын сияқты. Есін ала бермеші. Аттатам. Бәлесінен аулақ. Қазір кіріп келсе қайтесің. Ой, Құдай сақтасын. Әкесінің баласы. Сонымен, дегенерат мұрзалар, мұнан не екен білесіндер ме? Мұнау, бүгінгі тесттің нәтижесі. Бұны мен не істейтінді айтайын ба? Таратып бересіз ба бізге, Басеке? Әлде жауаптарымызға сай премия бересіз ба? Өртеп жіберем. Өртеп жіберем. Өртеп! Енді осыдан кейін психолог дейтіндерге жолықсам бар ғой, ит болып кетейін. Менің түсінгенім бір нәрсе. Мекемеде қызметкерлерді тонуста ұстау үшін бірақ нәрсе керек. Білесің бе? Білесің бе? Қазақы қамшы! Қамшы! Қамшы мен сабап, артымса тренинг болса. Тренинг? Менің осы айқайым сендер үшін тренинг. Сіздің көріп келдіңізге қатты таңғалып отырмын, Басеке. Жарайды, жарайды, жарайды. Жетеп. Боссыңдар. Бара беріңдер. Әкесінің баласы. Жұмар, мен келдім.
Ой, мен келдім дейм. Кім бар үйде? Эй, құлағың керең ба? Не болсын шайғалып? Қалай кеткен үйлерінің бәрі? Расул қайда? Әркім өз ісімен айналысып жүрді. Расулды сұрамай ақ қойшы. Бүгін не бүлдіргенін білсең ғой. Не бүлдірді? Далаға барып, кір-кір мысықталып жетіп келді. Онда тұрғаны бар. Мен де бала кезімде жануарларды қатты жақсы көретін. Атам айтқан, 6 жасыңда үйге түйені кіргізем деп қиғылық салыпсың ғой. Оның жанында балаңды ойыншық болып қалды. Расул! Расул, мысық қайда? Көрсетші, Расул! Балам! Әкесінің баласы! Сен екен ғой. Құртшы мұна бәлейінді бетіндегі. Не бәлей мұна? Бәне болды. Өз-өзімді күтіп жүрім. Жай ғана маска ғой. Маска, маска саған. Әй, алдында да ұйықтап атқан кезімді көзімді ашып қалсам, өзі бір бәлей тұр, шошып кеттім. Құдан бері бір көңілімде қалып қойды осы. Әй, үйренетін уақытың болды ғой енді. Әй, балам. Қалайсың, балам? Жақсы. Әке, демалыс қашан болады? Демалыс? Бұйырса жақында да демалыста. Оған дейінде күн жылып кетер, паркке барамыз, е? Балам. Ту, Ася. Енді не тұрың мұнау? Айтық қой, жұлып тасташ деп мұнаны. Не болды сендерге, а? Балам шошыттың ғой, жүрегіні шырып. Мен Расулдың қасына жатам. Шошып ұйықтай алмай шығар енді. Расул, қай Расул? Балам, ол деген мамам ғой.